Аймақ басшысы Нұрлыбек Нәлібаев Жалағаш, Сырдария аудандарына арнайы жұмыс сапарымен барды. Аталған қос ауданда ауқымды жұмыстардың нәтижесі бар. Армысыз көрермен, бұл түйін арнайы жобасы. Соңғы жылдары Қызылордада құрылыс қарқын алған. Облыс орталығынан бөлек 7 ауданда да жемісті жұмыстар атқарылуда. Соның нәтижесінде бүгін аймақ басшысы Жалағаш ауданындағы әлеуметтік осал топтағы отбасылар үшін 112 пәтерлі 56 тұрғын үйдің кілтін табыстады. жылдан бастап біз аудандарда да жаңа үйлерді салып, тұрғын үйге мұқтаж азаматтарға кезең-кезеңімен қажеттілігіне қарай берудеміз. 2020 жылы 500-дің үстінде тұрғын үйлер аудандарда салынып, тұрғын үй кезегінде тұрған азаматтарға таратылды. Ал өткен жылы 1019 пәтер аудандарда салынып, тұрғын үйге мұқтаж азаматтарға реттілігіне қарай пайдалануға берілді. Міне, бүгін Жалағаш ауданында да біз 112 пәтерді ел игілігіне табыстауға тұрмыз. Бұл жұмыстар биылғы жылда өзінің жалғасын табатын болады. Мен көпбалалы ана есебінде 2009 жылдан бастап үй кезегінде тұр едім. Бүгін қуанышты мереке біздер үшін, жаңа баспаналы болып жатырмыз. Өзім көпбалалы анамын, балаларымда қуанышында шек жоқ. Сіздерге көп рахмет айтамын. Жұмыс сапар аясында облыс әкімі Нұрлыбек Нәлібаев Сырдария аудандық аурухананың паллиативті медициналық көмек көрсету және оңалту бөлімшелерінің жұмысымен, сондай-ақ түрлі техникалардың жай-күйімен танысты. Аймақ басшысының байыпты бастамасымен өткен жыл руханият жылы деп жарияланды. Осыған байланысты Қызылорданың әр ауданында руханият орталығы бой көтерді. Ендігі кезек Сырдария ауданында. Көп функционалды жаңа нысанға бір қатар ұйым орналасады. Орталықта кітапхана, мұрағат, музей, неке сарайы жұмыс істейді. Сондай-ақ аудандық ардагерлер кеңесі мен жастар ұйымы да осы орталыққа шоғырланды. Аймақ басшысы сапар барысында Сырдария ауданы тұрғындарына жеке қабылдау өткізді. Тұрғындардың талап тілегі ескерусіз қалмады. Әрбір істің бастауы, орындалуы және түйіні болады. Түгел істің де, сөздің мәйегі де түйінге байланысты. Нәтижелі жұмысты елге танытатын да тамырлы түйіні. Бізде осымен тәмам. Дін аман, идаласқанша көрермен.